көлікте емес жаяу адамдар болса, бұлай айқасып жақындап келген кезде сүннет бойынша қол беріп сәлемдесу сүннет. Бұлай. Қалай сәлемдесу? Қол беріп, ассаламалейкум деп, оңында қолын қысып тұрып, уалейкум ассалам деп, қол беріп сәлемдесу, бұл сүннет амал. Расулullah айтады, екі адам қол беріп сәлемдескен кезде қолын ұстаса дейді былайынан. Қол берсе, осы қол ұстаса салысымен қол ажырағанға шейін күнәлар кешіріледі екен екеуінің. Біраз қолын қысып ұстап тұру керек екен да біреудің. Қалың қалай барын бәрі дұрыс па деп. Яғни қол ажырағанға шейін не кешіріледі дейді? Күнә кешіріледі дейді. Мынау талдан жапырақтар төгіледі ғой. Жапырақ. Қазір күздің күні жақсы көрінеді. Қазір жапырақтар төгіліп жатыр. Жел тұрса болды. Солай болып төгіледі дейді күнәларды екеуінен дейді. Субханалла. Бұл не үшін? Жаңағы сәлемдескен үшін. Екі мұсылман адам жолыққан кезде сәлем беріп, бір-бірінің қолын ұстаса, және ол екеуі сол сәлемдесіп тұрған кезде Аллаға сүйікті болады екен екеуі де. Сол тұрған сәттері, көріністері, дәл сол тұрған сәтте ол екеуі де Алланың сүйікті пендесі болып тұрады екен. Өйткені екеуі қалай болып тұр? Ассалаумалейкум, уалейкум ассалам деп тұр ғой екеуі. Яғни Алланың сәлемін айтып, екеуі қол ұстасып тұрған сәтін дейді, екеуі дәл сол сәтте Алланың сүйікті пендесі болып тұрады дейді. Яғни Алланың сүйікті пендесі болып алу өте үлкен бақыт. Және адамдардың ішіндегі ең жақсы адам болып тұрады екеуі дейді. Қараңызшы, яғни адамдардың ішінде ең озат, Алланың ең сүйіктісі, балдарың бір-біріңіз қолдан ұстап жатыр, молодцы. Бірақ құр ұстап отыру емес та, ассаламды айтып, және ол екеуіне Алла субхана ва тағаланың 100 рахметі түседі дейді. Екеуі сәлемдесіп тұрған кезде қашан қол ажырамайынша күнә кешіріліп жатыр, Алланың сүйікті пендесіне айналып тұр. Адамзаттың ішіндегі ең жақсы адам болып тұр екеуі де. Және сол мезетте не болады дейді? Алланың 100 рахматы түсіп тұрады дейді.